алдыңғы бейнебаянда сіздерге диффузия және концентрация градиенті жайлы айтқан кезімде бізде бірдей күлгін молекулалары бар контейнер болған болатын контейнердің сол жақ бөлігінде бастапқыда күлгін бөлшектер оң жақ бөлігіне қарағанда көп болатын осылайша концентрация градиенті сол жақ жоғары концентрациядан оң жақ төменгі концентрацияға бағытталған еді бұдан кейін не болғанын біз көрдік молекулалар бір бірімен соқтығысып бей жан жаққа ұшты яғни молекуланың сол жақтан оң жаққа ұшу ықтималдылығы оң жақтан сол жаққа ұшу ықтималдылығынан жоғары болған оңнан солға бөлшектер ұшуы мүмкін алайда кер бағытта яғни солдан оңға әлде қайда көп бөлшектер ұшып келеді уақыт өте келе ауа бөлшектері контейнерде бір біркелкі орналасады олар концентрацияның градиентінің бойымен өтіп орта бір текті болады ал енді мен жаңа иллюстрация салдым онда жаңа молекулалар пайда болды мынандай үлкен сары бөлшектер олардың концентрация градиенті қарама қарсы бағытталғанын көреміз сол жақта олардың концентрациясы төмен нақтырақ айтсақ сол жақ бөлікте бірде бір сары молекула жоқ ал контейнердің оң жақ бөлігінде олардың концентрациясы жоғары яғни олардың концентрация градиенті оңнан солға бағытталған бөлшектердің әр түрі өзінің градиентінен кетуге тырысады егер контейнер физикалық түрде екіге бөлінбеген болса молекулалардың әр түрі өзге молекулалардың қозғалысына қарамастан контейнер бойынша бір келкі таралуға тырысады осылайша сары бөлшектер жоғары концентрациялы бөліктен төмен концентрациялы бөлікке жылжиды олар сирейді оңнан солға диффузияланады бұл жерде еш сиқыр жоқ олар мына жерде біз жетеуіміз, біз басқа жаққа көшуіміз керек деп ойламайды молекулалар тек кездейсоқ жан жаққа ұшады бұл жағдайда сары молекуланың сол жақтан оң жаққа ұшу ықтималдылығы нөлге тең себебі сол жақ бөлікте сары молекула жоқ бұл орайда сары молекулалардың уақыт өте оң жаққа жылжу ықтималдылығы бар жүйе тепе теңдікке келгенше олар анда мында ұшып жүреді бұл жағдайда бөлшектер бірдей ықтималдылықпен оңнан солға солдан оңға ұшатын болады химия немесе биологияны оқу барысында сіздер әлде бір бөлшектің концентрация градиенті бойымен оның үстіне өз концентрация градиенті бойымен қозғалады дегенді байқайтын боласыздар көріп тұрғаныңыздай сары бөлшектердің концентрация градиенті күлгін бөлшектердің концентрация градиентіне қарама қарсы бағытталған қайталап айтамын мұнда ешқандай сиқыр жоқ егер бөлшектер жан жаққа бей ұшатын болса не болады бөлшектер концентрациясы төмен аймақтан жоғары аймаққа қарағанда жоғары аймақтан концентрациясы төмен аймаққа көбірек жылжиды